Аманат партиясындағы жобалар мен бастамаларды іске асыруға жастарды жұмылуы керек. Ол үшін заманауи дағдыларды игеруге қабілетті әрі белсенді және талантты жастарды біріктіру арқылы жастар қанатының қатарына тартады. Маңызды бастамалар бүгін партия жанындағы жастар рухы жастар қанатының жыл сайын өтетін республикалық жастар саяси лагерінде талқыланды. Бүгін Түркістан облысындағы Таусамалы демалыс аймағында Аманат партиясының жыл сайынғы республикалық жастар саяси лагер жұмысын бастады. Партия жанындағы жастар рухы жастар қанатының ұйымдастыруымен өтіп жатқан ауқымды шараға республикалық мәртебесі бар 3 қала мен 17 өңірден 300-ден астам делегат келді. Олар саяси лагердің ашылу салтанатына қатысып, өзара танысуға мүмкіндік алды. Ең басты мақсаты бұл жерде жастар рухының қатарында 125 мыңнан астам жас бар. Солардың үздіктерін жылда жинап, осы жерде бір-бірімен таныстырып, оларды оқыту. Жастар өздерін потенциалдарын ашып, түрлі оқытулардан өтіп, бір-бірімен нетворкинг орнатырып, әрі қарай бірге жұмыс жасайды. Тимбилдинг түрінде өткен басқосуда жастар топтарға бөлініп, түрлі пікірталастар өткізді. Саяси лагердің жұмысы барысында жастар үшін жеке және кәсіби қасиеттерін дамытуға арналған түрлі бағыттағы тренингтермен бір толқында диалог алаңы ұйымдастырылды. Енді бүгінгі лагер осында жиналған жастарға көптеген дүние береді деген сенімдеміз, себебі елімізге белгілі мықты спикерлер, жан-жақты түрлі салада жүрген білікті мамандар біздерге өздерінің білгендерін бойларымызда сыналай сіңіріп, біздің арға қарай тұлға ретінде қалыптасуымызға өзінің септігін тигізетін көптеген дүние үйрететін болады. Сондай-ақ бас қосу барысында алдағы 3 күнде жастарды толғандыратын түрлі тақырыптар шеңберінде пікір алмасулар өтетін болады. Куиз ойындары барысында жастар түрлі байқауларға қызықты интеллектуалды сауық кешіне қатысады. Әр өңірден келіп бас қосқан жастардың сауық кеші аймақтардың концерттік номерлерімен жалғасын таппақ. Айта кетейік, саяси лагердің жұмысы 24 тамызға дейін жалғасатын болады. Айнұр Әбілқасымқызы, Еркін Оразбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркістан облысы.